Ассалаумағалейкум достар, Wi-Fi-дің паролін ауыстыру үшін осы неге кіреміз? Жалпы мен телефон емес, бірінші компьютерде айтып отырмын, осылай кіреміз. Компьютермен де, телефонда да осылай кіресіздер айтпақшы. Осылай болса, Wi-Fi-ға мен телефон, компьютер, ноутбук үшеуін бірге, Chrome-ға кіресіздер, енді оны толығырақ айтпай-ақ қояйын. Осы екеуінің біреуін кіресіздер, сіздер не шығады, сосын осыған кіресіздер немесе осыған кіресіздер иә сосын админ деп жазасыз иә кішкентай әріппен админ одан кейін админ деп жазасыз иә кішкентай әріппен админ немесе иә логин мен парольге админ деп жазамыз міне осы жерге одан кейін логин дейміз келесі суретпен көрсетіп кетейін сіздерде осындай интерфейс болса міне беспроводная сетьке кіресіздер одан кейін міне предварительный ключ VPA дейді сосын осыны өзгертесіздер міне сосын переменить дейсіздер иә мысалы мен мына қай модель екенін білмей тұрмын сондықтан иә интерфейс осындай болса осылай өзгертесіздер келесі егер интерфейс осылай болса дәл осылай міне мынау осылай VPA дәл осылай болу керек одан кейін ключ шифрование PSK деп тұрады осыны өзгертесіздер айтпақшы бірден 8-ге дейін болу керек символ бірден 16 пароль болу керек егер 1 2 3 4 5 6 7 8 пайдаланбаймыз енді өзіңіз білесіздер оны бірден біліп қалады сосын сохранить етесіздер келесі егер дәл осындай интерфейс болса міне домашний сайт экстрим одан кейін міне настройка вручную деп өзгертесіздер келесі егер сіздерді мен айттым отп линк болса міне осы жерге юзер админ деп кіресіздер егер asus деген міне модель болса міне осы жерге rails деген бар сосын міне осы сосын apply басасыздар жалпы как изменить пароль wi-fi роутердің несін жазасыздар со моделін жазасыздар айып етпеңіздер ұзақ тұрып қалсам келесі тенді дейді мен көп қазақстандықтарға көп кездеспейді бірақ сонда да жаттап алыңыздар мына суретке қарап иә режим сети а вп пск аес одан парольді бана өз қалауыңыз бойынша подсказка берейін атыңызды туған жылыңызды жазыңыз бірге латын әрпімен болу керек окей болады келесі вот длинг бізде ең атақтысы ключ шифрования міне одан кейін осы сосын изменить басасыздар болды көптеген модельдерге айтып кеткенмін жанында міне wi-fi настройка безопасности деген бар атақты длинг қазақстандықтар осы длинг қазақстандықтар длинг пен тплинг атақты келесі бұл андай бір ерекше модель қазір кахис ба бірдеме қазір бұл жерде дәл осындай интерфейс болса сіздерде дәл ағылшынша міне wi-fi-ға кіресіздер нетворкке басасыздар wi-fi-ға кіресіздер сосын ең астында міне wi-fi q деген бар wi-fi q де өзгертесіздер латын әріппен болу керек және 8 символдан аз болмау керек сейф басасыздар болды яғни мен сіздерге модельдердің барлығын айтып шыққым десем болады телефонмен де кіруге болады мысалы мен қазір телефонмен кіріп жатырмын ноутбукпен де кіруге болады сіздерге былай айтқанда не обязательно ол ноутбук компьютер телефонмен браузермен де кіре беруге болады біліп жүремін жазыламыз